Париж олимпиадасындағы кезекті жарыс күні спортшыларымыз үшін сәтсіз басталды. Дзюдо, биіктікке секіру, жүзу және семсерлесуден жерлестеріміз қарсыластарына есе жіберіп, бір шамасы жарысты аяқтады. Франция астанасында өтіп жатқан жарыстар жайлы толығырақ Парижден тікелей қосылымға шыққалы тұрған тілшіміз Нұрсұлтан Тілектес баяндайды. Нұрсұлтан, сіз тікелей эфирдесіз, соңғы жаңалықтарды жеткізсеңіз. Кеш жарық, Лейла, неге екені белгісіз, жерлестеріміздің жолы болмай жатыр. Бүгін әйелдер арасында 78 келі салмақ дәрежесінде татамиге шыққан Камила Берліқаш монголиялық қарсыласына жеңіліп қалды. Тиісінше Камила үшін олимпиада аяқталды. Биіктікке секіру бағдарламасында бақ сынаған Надежда Дубовицкая мен Елизавета Матвеева да жарыс жолын аяқтады. Надежда 1,88 метрді, Елизавета 1,92 метрді биіктікті бағындыра алмады. Ал баттерфляй әдісімен 100 метрге жүзуден сынға түскен Әділбек Мусин мәреге 5-ші болып келді. Бұл жартылай финалға шығу үшін жеткіліксіз болды. Ләйлә? Я, Нұрсұлтан, түсінікті. Ал семсерлесуден жерлестеріміздің аяқ алысы қалай? Я, Ләйлә, семсершілерімізде бүгін жарысқа қатысты. Бұл семсерлесуден ұлттық құраманың бірінші жарысы болатын. Өкінішке қарай жерлестеріміз венгриялықтарға есе жіберді. Енді семсершілеріміз 5-8 орындар үшін мысырлықтармен бақталасады. Енді үміт боксшыларымызда сәлден соң 80 келі салмақ дәрежесінде Нұрбек Оралбай шаршалаңға шығады. Одан кейін Сәкен Бибосынов және Карина Ибрагимова жұдырықтасады. Спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Тоқтала кететін жайт, бүгін грек-рим және еркін күрестен ұлттық құрама Парижге келіп қонады. Енді осы грек-рим және еркін күрес шеберлері ел қоржынына жүлде салып жарысты жақсы қорытындылайды деген үміттеміз. Қазірше ел қоржынында 1 алтын, 2 қола медаль бар. Ләйлә? Я, Нұрсұлтан, рахмет. Жақсы жаңалық күтеміз өзіңізден.